2017 жыл тәуелсіз Қазақстанның тарихындағы ерекше жыл. Ондағы басты оқиға мемлекет басшысы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың 3-ші жаңғырту Қазақстанның жаһандық бәсекеге қабілеттілігі жолдауы. Болашаққа бағдар, рухани жаңғыру бағдарламалық мақаласында басты басымдықтардың бірі адам капиталын сапасын жақсарту. Мемлекеттік саясатты іске асыруда білім беру саласында педагогтердің біліктілігін арттыру жүйесі үлкен рөлге ие. Біздің филиал білім берудің негізгі даму тенденцияларын зерделеу және зерттеу бойынша ғылыми білім беру әдістемелік орталық ретінде біліктілікті арттыруды ұйымдастырудың өзіндік авторлық моделін нақты құрылымдады. Қазақстанның ең бірегей аймақтарының бірі болып табылатын Оңтүстік Қазақстан облысының мектептерінде 500 миллионнан астам бала білім алып, 60 мыңға жуық мұғалім жұмыс істейді. 2017 жылы 13 мыңнан астам мұғалім түрлі бағдарламалар бойынша курстарда оқыды. Бұл жылы орта білім мазмұнын жаңарту бойынша ұйымдастырылған курстар ерекше орын алды. Тиімді оқыту және сабақтағы жалпы адами құндылықтар бағдарламалар аясында өткізілетін курстардың жұмысы жалғасын тапты. 2017 жылдан бастап пәндерді және ағылшын тілін кіріктіріп оқыту әдістемесі, робототехниканың негіздері, blended learning аралас оқыту пәні бойынша мұғалімдердің біліктілігін арттыру курстары алғашқы рет өткізіле бастады. Филиалдың негізгі міндеттерінің бірі курс аралық және курстан кейінгі кезеңде мұғалімнің кәсіби дамуын ұйымдастыру және сүйемелдеу, инновациялық тәжірибені тарату, кең ауқымды іс-шаралар арқылы жүзеге асырылады. Заманауи ақпараттық технологиялар іс-шараларының бірқатарын сандық форматта өтуіне мүмкіндік жасады. Бұл қатысушылар санының және географиясының едәуір көбеюіне ықпал етті. Оқу процесінің сапасын анықтайтын маңызды компонент біздің институттың профессорлық оқытушылар құрамы болып табылады. Олар профессорлар, докторлар, ғылым кандидаттары, магистрлер, әртүрлі бағдарламалар бойынша сертификатталған оқытушылар мен тренерлер. 2017 жылы табысты шешімдер, жаңа жетістіктер мен айтулы оқиғаларға толы жыл болды. Мұның айғағы мониторингтік зерттеулер бойынша біліктілікті арттыру курстары сапасының жоғарғы нәтижесі және рейтингтік көрсеткіштердің динамикасының өсуі. Мониторингтік зерттеулер негізінде білім алу қажеттіліктер банкі құрылған. Осы жылғы маңызды оқиғалардың бірі өрлеу, біліктілікті арттыру ұлттық орталығы акционерлік қоғамының 5 жылдығына арналған біліктілікті арттыру жүйесіндегі инновациялық стратегиялар дамуы кепілі атты халықаралық ғылыми-практикалық конференция. Конференция жұмысына офлайн және онлайн режимінде отандық және шетелдік серіктестер қатысты. Мәңгілік ел робототехника кабинеттері мен букростинг бұрышының салтанатты ашылуы тыңдаушылардың кәсіби құзыреттіліктерін арттыруға жаңа серпін берді. Филиал қызметкерлерінің активінде 600-ден астам ғылыми жариялымдар, оның ішінде 1 монография, 40-тан астам халықаралық, республикалық ғылыми және ғылыми-практикалық конференцияларға қатысушылар бар. Филиал сайтының ақпараттық ресурстары институттың барлық құрылымдық бөлімшелерінің, оның оқытушылары мен қызметкерлерінің жұмысының аспектілерін көрсетеді. Институтта көптеген ғылыми зерттеулер жұмысы жүргізіледі. Билингвалдық білім беру орталығында оқу процесіне көп тілді оқыту моделін енгізудің елеулі практикалық тәжірибесі жинақталған. Педагогикалық қызметкерлердің даулы жағдайлардың алдын алу және басқарудағы құзыреттіліктерін арттыру мақсатында конфликтология орталығы қызмет етеді. Оңтүстік Қазақстанның киелі жерлерінің географиясы жобасы аясында Күлтөбе қалашығының жазба ескерткіштері зерттеліп, өлкетану материалдарын география және тарих сабақтарында пайдалану жолдары туралы әдістемелік ұсынымдар дайындалды. Институт қызметкерлері оқу әдістемелік қызметтен бөлек қоғамдық өмірге белсене араласады. 2017 жылы қайырымдық акциялар мен ауқымды сауықтыру марафоны мен флешмобтармен есте қалды. Біз бұл істерді заманауи тәсілдер, жаңа стратегиялардың инновациялық нысандары мен әдістерін белсене қолдана отырып, креативті, тиімді түрде іске асырамыз.